Саламатсыздар ма студенттер, бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы жобалау әдістері және бағдарламалардың өмірлік циклы. Дәрісте қарастырылатын тақырыптар мемлекеттік және шетелдік стандарт құжаттары, өңдеу құрамын анықтау және РАН. Екінші тақырыбымыз бағдарламалық жабдықтардың өмірлік циклы және модельдері. Бірінші тақырыптың аясында қысқаша шолу жасап өтіп өтті. Мемлекеттік және шетелдік стандарт құжаттарды өңдеу, олардың құрамын анықтау деген тақырыптар бар. Бірінші, алдымен енді визуалды модельдеу деген ұғымға қайта оралып анықтама беріп кетейік. Визуалды модельдеу нақты өмірдің объектілері мен ұғымдарын көрсететін және өзі көрініс табатын абстракциялардың көмегімен проблемаларды қабылдау әдісі болып табылады. Модельдеу проблемаларды талдау, барлық қызығушылығы бар жақтар арасында ақпаратты алмасуы, енді бұл жерде ақпарат алмасуға қолданушылар, пәндік алматтағы мамандар, аналитиктердің арасында ақпарат алмасуды қарастыруға, программалық қолданбалы программалар мен мәліметтер базасын жобалау, құжаттандыру, дайындау үшін пайдалы құрал болып осы визуалды модельдеу табылады. Модельдеу талаптарын жақсы қабылдауға, жүйенің дизайн сапасын жақсартуға және оның басқару деңгейін жоғарылатуға өз себебін тигізеді. ОМЛ объекті бағдарланған жүйелермен құрастырылатын мәндердің құжаттандыруды белгілеу және көріністерін көрсету үшін қолданылатын тілі. Модельдің көмегімен біз керексіз мысалы детальдарды қарастырмай ақ бар назарымызды негізге аудара отырып алға қойылған тапсырманы орындауға болады. Яғни бұл жерде абстракциялау мүмкіндігі деген ұғымдар, абстракциялау мүмкіндігі дегеніміз күрделілік формамен шешуге көмектесетін адам интеллектісінің іргелі қасиеті болады. Көптеген енді жылдар аясында осы нақты Сурия мысалы нақты жылдар барысында мысалы дизайн немесе архитектурада шығармашылық қабілетке ие ойларды жүзеге асыру үшін алдымен түрлі модельдерді жобалау қарастырылған. Бұл құбылыстар программалық қаптаманы жасау индустриясын дамытуға зор үлесін тигізді, әрі бұл жүйені құрастыру үшін автор өзінің қасиеттерін түрлі көзқарастар тарапынан абстракциялауға, берілуге, нақты жүйелердің көмегімен модельдерді жобалауға, олардың бастапқы талаптарға сәйкестігін тексеріп алуға міндетті және одан кейінгі жаңа функциялар мен өзара байланыстарын жүзеге асырып отырды. Ең бірінші стандарт 12207 стандарты программалық жүйенің өміршеңдік циклының процестері аталады. Бұнда есептерді, жұмыстарды, процестерді анықтайды, яғни жоба кімге тағайындалды, қалай зерттейді, нақты адаптация және шектеулері қандай, нормативтік сілтемелері, онда қарастырылатын анықтамалар, стандарттың қолдану негізі және онда қосымшалар, олар ұйымдастыру процестері деген сияқты. Өңдеу процестеріне талаптардың талдануы, олардың жобалануы, программалау, жинау, тестілеу, тестілеуді ары қарай енгізу және қабылдау осы этап бойынша жұмыстар тізімі, оның мазмұны, аспаптары осы стандартқа негізделген. Қазіргі заңда заманғы, қазіргі таңдағы аспапты құралдардың ол алдымен барлық өңдеу этаптарын визуализациялау, визуалды технологиялар негізі, өңдеу ортасы, объектілер, кітапханалар және компоненттер кітапханасы. Енді құралдарды дайындау енді әртүрлі фирмалардың өздерінің қалай таңдауына байланысты. Бұл жерде алдымен құрылатын интерфейстің құрамы, интерфейске стандарты, қазіргі заманғы визуалды аспаптардың құрамы, программаларды, өңдеу аспаптардың құрамын жобалаудың бірлік ұстанымдары мен олардың әрқилы көріністері көрсетіледі. Енді РАП технологиясы, олардың өңдеу құжаттары мен фазалар аспаптарына тоқталатын болсақ, суретте көрсетілгендей анализ,
сосын ары қарай баспалдақты түрде алты түрі көрсетілген. Алдымен енді бүгінгі кездегі ол РАП технологиясының әдістемесі болып табылады. Ол негізі осы Software компаниясының өнімдерінде шығарылған. Олар оның кездесетін Rational Source деген программалардың сол өнімдерінің құрамына жатады. Бұл негізі үш самой аббревиатурасы, үш атақты адамнан құрылған. Грати, Буч, Евреяк және Джеймс Рабо деген осы үш адамның қысқартылған әріптерінен құралған бұл технология. Олардың барлығы қиын программалық қаптаманы өңдеуде үлкен жетістіктерге жеткен ғалымдар. Сондықтан осылардың аты берілген. Енді бұл технологияның интерактивтігі қазіргі заманғы дамыған кез келген процесс сияқты, ол да интерактивті, яғни интербелсенді болып табылады. Бұл құрылатын жоба бірнеше итерациямен орындалады. Әрбір итерация аясында реалында жұмыс жасайтын өнім версиясын алуға мүмкіндіктер бар, бірақ сосын әрі олардың функционалдығы толық емес. Одан кейін орындалатын функционалдарды толықтырып, дайын өнімдерді өзіміз алуға болады. Енді итеративті өңдеудің артықшылықтары көп. Енді мына жерде әртүрлі итеративтінің тестілеуге кездесетін нелер қарастырып кеткен. Бастапқы тексерулер жүргізілгеннен кейін пайдаланушы күткен орындалуға мүмкіндіктері бар, және өзгертулер енгізуге болады қажет болған жағдайда. Сонымен қатар жобаны жоспарлау оңай, әрі бірнеше итерациядан кейін ол түсінікті болу керек, және жобаны басқару келесі кезең аяқталған дейін алдын ала жоспарлауға мүмкіндік береді деген сияқты баспалдақты әрі тізбектерлі орындалатын алгоритмді тізбегі. Сондықтан рапты бірінен кейін бірі орындалатын процесс үшін де қолданылады. Яғни ондағы орындалу қадамдары бірінен кейін бірі орындалады деген сияқты алгоритм. Пайдаланушылар сценарий. Юз аспа. Пайдаланушылар сценарий бұл белгілі бір операцияны орындау кезіндегі пайдаланушының әрекеттер тізбегінің сипаттамасы. Мысалы, жаңа құжат құру үшін алдымен пайдаланушы сценарийін жазуға болады. Яғни РАП пайдаланушы сценарийлерін басқарады. Басқарылады. Пайдаланушы сценарийді өндірушілерге жүйе не жасау, қалай жасау екенін нақты айтып отыруға мүмкіндігін тигізеді. Және жүйенің функционалдық спецификасының бір бөлігі болып табылады. Негізінен мұндай сценарийлер программаны өңдеу кезінде тигізетін пайдасы өте зор. Және оларды жеке атап кету керек. Мысалы, тапсырыс бергенге дейін жалпы түсінікті тіл болып табылады. Әрі тапсырыс беруші мен өңдеуші арасын байланыстыруға өте байланыстырушы құрал болып табылады. Программа жұмысының логикасында қателерді бастапқы жұмыс барысында табуға көмектеседі. Тапсырыс берушінің программаға деген талаптарды нақты орындауға және оны ары қарай жылжытуға себебін тигізеді. Тестілік текстік сценарийлерді жазу үшін өте ыңғайлы интерфейс болып табылады. Дәріс аясындағы келтірілген ақпараттарға сәйкес бекіту сұрақтар сіздерге ұсынып отыр. Алдымен визуалды модельдеу, пайдаланушы сценарий, РАП және USAS қолданушылар. Осы дәрісті тыңдағаннан кейін бекіту сұрақтарына жауап беру сұралады. Назар қойғандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.